1 сентябрдан қызымды орамалмен мектепке апарамын, кіргізбесе видеоға түсіремін, сөйтемін да Чеченстанға көшемін. Хиджаб кию деген ол біздің салтымызда жоқ. Қазақ қызы өзінің әдемілігін, бірақ ұзын шашты открытый жүрмеу керек. Араб мемлекеттерінде енді жүреді, ал бізде қыс болады, жаз болады, балалар әбден замучается, қиналады бала. Балаға удобно формамен жүрген дұрыс деп ойлаймын. Етек жегін жауып жүрсе болды, хиджаб не обязательно. Уже 16-ға толған кезде ол өзі решать етеді. Хиджаб кие ма, ары қаратай намазға жығыла ма. Бір қыз болды да колледжде, қазір осы жазда бастады ғой деймін, хиджаб тағып жүрді да, колледжге қайтадан келген соң, 3-ші курс ғой деймін. Қайтадан директор оны шешкізіп тастады да. Мен ойымша ол бірақ дұрыс емес сияқты, бір кигеннен кейін оны шешпеу керек сияқты. Аллаға деген адам сенің негізінде киімге еш нәрсеге байланып қалған жоқ қой. Адамның жан дүниесінің сұлулығы Құдай адамның жүрегінде. Хиджабқа жастардың қатты әуес бола бергеніне де көзқарасым дұрыс емес. Мықты болсақ дінді жан-жақты оқып түсіне білуіміз керек та, білім арқылы. Біз киім арқылы жақындағымыз келеді дінге. Егер де мемлекеттің мектебіне баратын болса, ол киім кию, мектептің формасын кию ол дұрысырақ деп есептеймін. Ал егер де частный мектепке барам десе, өзі ақшасын төлеп барса, өзі қалаған киім кие беруге болады, частный мектептерге барып. Хиджаб деген мәселе бірінші орында тұрмау керек. Қазір оқушылардың вейп мәселесі, үлкен жаста жыныстық тиктокқа кіріп не істеу, осындай мәселе тұру керек.